Алматыда автобуста жол жүру құнын көтеру мәселесі қызу талқыланып жатыр. Тұрғындар түгелдей дерлік бұл бастаманы құптай қоймады. Еске салса, қалалық әкімдік қоғамдық көлікпен жүру құнын 120 теңгеге дейін көтеру жоспарын жариялаған еді. Бұл мәселе төңірегінде осы саланың сарапшылары мен урбанистер де қызыл кеңірдек болып түрлі дәйектерін келтіруде. Тақырыпты тілшіміз Шапағат Мырзабекова тарқатсын. 80 теңгелік тариф Алматыда 2011 жылдан кейін тек былтырғана 20 теңгеге өскен еді. Енді әкімдік қоғамдық көлікпен жүру құны 100 емес 120 теңге қылуды ұсынып отыр. Оған қоса қолма-қол төлемді де толығымен алып тастауды жоспарлаған. Ойбай, қымбат қой ол деген. Бізге де, например, пенсионерлерге тоже қиын қой, алатынымыз 120 мың. Оның солай 120 мыңнан 120 теңге неге төлейтін болсақ неміз қалады жаным-ау. Проезд 120 теңге, это недорого. Жол ақысы 120 теңге болса, жұмыс жасайтындар үшін бұл баға қымбат емес. Менің ойымша, мұндай ақы қызметте жүрген адамның қалтасын қақпайды. Таксидің бағасы да ұшып тұр. Сол үшін қоғамдық көлікке жүруге тұра келеді. Меніңше, көтергеннен көрі сәл түсірсе деген бір тілегім бар. Алайда кейбір бағыттағы автобустарда жол ақысын төлемей жүретіндердің бары жасырын емес. Қоғамдық көлікке мінгендердің шамамен 35% сапар құнын төлеуден қашады. Ал күнделікті түскен табыс құрал сайман тұрмақ жанармайға да жетпейді дейді осы салада жұмыс істейтіндер. Олардың сөзінше қазірдің өзінде көптеген автобустар қысқа дайын емес. Әкімшілік ұсынып отырған жол ақысын көтеру ұсынысын біз тасымалдаушылардың атынан дұрыс деп есептейміз. Себебі бүгін мына күнделікті шығын қаржыландыру мәселесінде тапшылық болып жатыр. Күнделікті түскен табыс жанармайдың бағасын жаппай жатыр. Мына біздегі болып жатқан инфляция тоқтамай өсіп жатқан жанармай бағасы, жалақы деңгейі көтеріліп келе жатыр. Саймандар өте тез қымбаттап бара жатыр. Ал Urban Forum Қазақстан сарапшысы болса, жолаушылардан арнайы абонемент ақысын алу қажеттігін айтты. Алдын ала төлем жасаған жұрт жеңіл көлікті тастап, автобус пен метроны таңдаса, сәйкесінше қалада кептелісте азаяды дейді урбанист. Біз әрине баға көтерер алдында адамдар осы қоғам көлікке қалай төлейтінін де ойлау керекпіз. Адамдарды мысалы абонементтер болса, мысалы, бір айға, бір жылға, бір аптаға төлем қойған, ал адамдар қоғамдық көлікпен көбірек қолдана бастаса, қоғамдық көлікті жақтырақ дамыта аламыз. Одан жаңарақ автобустар сатып алып, мысалы, трамвай, метролар сала аламыз. Жалпы осы жылы жолаушылар тасымалымен айналысатын автопарктерге бюджеттен 87 миллиард теңгеден астам субсидия бөлініпті. Күн сайын қоғамдық көлікпен қатынайтындар саны 1,5 миллионға жеткен. Сондай-ақ жүргізуші алаңдамас үшін қолма-қол төлемді де алып тастауда ұсынылды. Жаңа тарифтердің көтерілуінен түскен ақшаға автобуста жолаушылар мен жүргізушінің арасын бөліп тұратын қоршау орнату көзделіпті. Ал аспандаған ақыға сай қызмет көрсету сапасы бірге өсе ме, жоқ па, белгісіз. Шапағат Мырзабекова, Вячеслав Тимофеев, Дидар Елеу, КТК, Алматы.